Игорь Пикалкин, 8-ші нөмірде команда капитаны Бекзат Бейсенов. Ал қазір шабылда ордабасы командасы. Айбалан ғары пашырға. Қожан берді, Әлшер Сүлей қақпаға жақындады. Әлшер Сүлей пас беруге болады. Сүлейдің шығарған добы қазір бұл жерде өкшесімен Абыл әдісіне дайын болып шықты. Абылайхан Жұмабековке Гаврил Канға қарай допты ұстыра салуға болушы еді. Дегенмен уақытта болды. Сергей Малыйдан тартып алған. Айбалана енуге Пабло Фонтанелла мүмкіндік берген жоқ. Сергей Малый. Енді ордабасы командасы шабуыл ұйымдастырып көреді бүгінгі кездесуде. Алға қарай асырылған доп. Бұл жерде қақпашымен бетпе-бет шықты. Және бүгінгі кездесуде есеп ашылып отыр. Максим Ваганов ордабасы командасын ойынның 6-шы минутында алға шығарды. Есепте ордабасы бүгінгі кездесудің алғашқы голдың авторы Максим Ваганов. Міне 18-ші нөмірдегі Мирзат Миханович болу керек. Дәлірек айтсам, міне Ваганов қазір Мұхамеджан Сейсенмен қақпашымен бетпе-бет шыққан және есеп. Максим Ваганов жалғыз қалды, ал Сейсен болса бұл жерде шабуылшысына қарсы жалғыз өзі қарсылық таныта алмады. Тағы да қайталап көреміз, міне. Чемпионатты жақсы бастаған ордабасының қазір жағдайы аса мас емес. Ал дегенмен шабуылда Мирзат Миханович қазір соққы қақпадан бұрыштама добын орындайтын болады. Досмағамбетовтің соққысы және доп қақпадан ғана еші допты әдемі тоқтата білді. Және алыстан бағытталған соққы қақпа бағанасынан кері қайтты қазір доп. Ордабасы ойыншылары ереже бұзды. Ал бұл Мирзат Михановичтің алыстан тепкен добы міне қайталап көріп отырсыздар. Қақпа маңдайшасынан Досмағамбетов сол қапталдан алған тұлған болатын. Мирзат Михановичтің соққысы бұл жерде қорғаушы Дамир Дәуітов. Дәуітовтің алыстан берген добы. Бұл жақта Ваганов керемет тоқтатты допты. Мирзат Миханович Вагановқа қайтадан пас шығарған. Максим Ваганов қазір соққы бағыттады және доп қақпадан қисық кетіп отыр. Ордабасының 18-ші нөмірдегі шабуылшысы екінші голын соғуға. Бұл жерде Ваганов допты қимылдап, қабылдап қақпаға қарай соққы бағыт. Қақпадан табылушы еді. Жалғыз голдың авторы болатын Байтана айып соққысын айбалана асырды. Қазір таразы басын теңестіруге болушы еді. Бұл жерде Байтана шабуылда. Бұл өте қауіпті болуы мүмкін. Дегенмен Байтана төмен соққы бағыттады қақпаға. Демек қақпаға тура соққы бағытталуы тиіс. Тоқтар жаңғылшпай дегенмен доп қақпа соққысы мығым болғанмен тура шықпады. Мұхамеджан Сейсен тағы да қақпасынан шығып өз командасының шабуылын құтқарып қалды. Ал бұл жерде Әлшер Сүлей ойыннан тыс қалып отыр және Әлшер Сүлейдің голы саналмайды. Бұл жерде қазір Әлшер Сүлей қапталдағы төрешіге шағымдану үшін жүгіріп келді. Дегенмен төрешінің шешімі өзгермейді. Ал Әлшер Сүлей қазір тараздық қорғаушылар допты өздеріне қайтарып алды. Қазір шабуылды ары қарай жалғастыруға болады. Әлшер Сүлей оң қапталдан қараман ашылды. Әлшер Сүлей допты өз қақпаға бағыттаған және доп қараманға да пас беруге болушы еді. Қазір бұрыштама доп берілуі тиіс. Өйткені доп ал қазір шабуылда қараман Сүлейдің соққысы бұл доп қақпады. Сен
Бизенов. Бигзат Бизенов. Пас беруде қателігі. Ал Абдулла Джека де бір паспен Шөткенді шабуыл өтінде жалғыз қалдырған. Шөткенің добы және Астанов. Қазір Астановтың да гол соғуға мүмкіндігі болған. Алайда жаңа ғана алаңға шыққан футболшы гол соға алмады. Айтпеген жағдайда Максим Ваганов бүгін гол соқса, Астанов та гол соқса, кілең жас футболшылар гол соққан күн болар еді. Алайда Астановтың соққысы қазір қақпаға дармады. Абдулла Диакате. Шәмші Шөткенге пас шығарып келді. Алексей Шөткен бұл жерде допты тоқтата алған жоқ. Айтпегенде есепті 2-0-ге жеткізуге мүмкіндік бар. Алыстан бағытталған соққы бұл Ковальчук қайтарды. Да, бұл жерде сейсен болмағанда есеп 2-0 болушы да еді. Қазір біз қайталап көріп жатырық. Ковальчук қақпасына қарсыластың қақпасын тура көздеуге ұмтылған еді. Ордабасы жанкерлерін бүгінгі жеңісімен құттықтаймыз. Эфирімізді аяқтаймыз. Сау-сәлеметте болыңыздар.